Қандай да бір өзгеріс болады жақсы жағынан. Автомат түрде болса, ол жеңіл болады ғой халыққа да. Қандай вопрос болса да, всегда қағазбен жүргізіп болады. Қағаз бастылық бізді алға жетелемейді деп ойлаймын. Педагогика саласында көп, ең көп. Медицинада онда көп емес, қазір барлығы цифрландырып жатыр ғой жалпы. Цифрландыру керек, сонда қағаз аз болады. Сосын оны цифрландырғанда да жалпы ойлаймын, платформаны жеңіл қылу керек деп. Тіпті мұғалімдерде шатасып жатады кейде көп. Президенттің осы шешімінен кейін өзгеретініне сенімдімін. Қандай да бір өзгеріс болады жақсы жағынан. Медициналық салада көп дамыған. Мектепте бір күн жіберсек, справка алу керек, ол үшін ЕГОП-қа звондау керек, порталға, кәдімгідей жазылу керек бір 2-3 күн бұрын. Егер уақытың келмесе, оның арасында жұбай очередь бар. Көбінесе сол медициналық салада көп. Қағазбастылық. Мемлекеттік басқаруда көп шығар. Сосын мұғалімдік саласында көп деп ойлаймын. Мен өзім мұғаліммін, не мамандығым. Бізде қазір шүкір азайып жатып, қазір барлық электрондық түрге ауысып жатып. Осыдан 3-4 жыл бұрын сезілетін еді қағазбастылық. Қазір барлығы электрондық форматта толтырылады. Енді ол көбіне жаңағы қағаз енді документ шағында ғой, көбіне үй салған кезде сол жерде көбірек жиналады. Дастан сол ғой, қазір банктердің бәрінде онлайн көп қойды, бірақ основном сол үй жағына ғой документтер көп жиналады. Әсіресе қазір көп жерден қазақша дейміз, бірақ қазақша жоқ қой, орысша толтырамыз. Оны мойындау керек. Көбіне жаңағы мынау больницаға жататын кезде де көп қиыншылық. Сонда да анализдардың бәрі бірінен бір өткенше екінші жүйе өтіп кетеді, жарамсыз болып қалады қағазы. Сол жағы. Ол да жаңағыдай бір тапсырғанмен онлайн болған жаңағы не деуші еді, қағазсыз автомат түрде болса, ол жеңіл болады ғой халыққа да. Қандай вопрос болса да всегда қағазбен жүргізіп болады басым сонда. Сол деп ойлаймын. Ұзақ уақыт алады. Сайт ұзақ көрсетіледі мысалы. Сразу бірден ашып жұмысқа кету деген нереально. Күту керек, көмекшілерге хабарласу керек, только солай. Бұл шешім негізі дұрыс. Мен ол президентке қосыламын 100%. Өйткені қағазбастылық бізді алға жетелемейді деп ойлаймын.